Оралда бөлшек салықтың мөлшерлемесі 3%-ға дейін төмендетілді. Шаһардың экономикалық әлеуетін арттыруды көздеген Аманат партиясы фракциясының ұсынысын кәсіпкерлер қуана қолдады. Бұған дейін кәсіпкерлер бизнесін бірнеше нүктеге бөліп көрсететін, өйткені табысы көбейген сайын салық та көбейетін. Енді осы өзгерістің арқасында бізге бизнесті дамытып, жұмыс орындарын сақтауға мүмкіндік бар. Осылайша сауда көлемін ұлғайтып, тауар мен қызмет сапасын арттыруға жол ашылды, дейді кәсіпкерлер. Бүгін біз мәслихаттың отырысында былтырдан бастап сол сұрақты көтеріп, фракция жетекшісі ретінде Аманат партиясының өзім бюджет және экономика тұрақты комиссия мәслихаттың жанындағы мүшесі ретінде соны көтеріп, бүгін шешім тауып тұр. Біз сол салықтың мөлшерін 4%-дан 3%-ға төмендетіп бекіттік. Бөлшек салықтың мөлшерлемесін төмендету биыл 1 қаңтардан бастап күшіне енді. Егер бұл бастама жыл соңына дейін өзін-өзі ақтаса, салық әлі де төмендетіледі. Осылайша салық базасын кеңейту арқылы кәсіпкерлікті көлеңкеден шығаруға болады. Бұл өз кезегінде қала бюджетінің кірісін 10-15%-ға ұлғайтуға мүмкіндік береді. Жеңілдетілген салық режимін өңірдегі 21 мыңнан астам кәсіпкер қолдана алады. Солардың бірі Нұргүл Ашықова. Жеңілдетілген режиммен жұмыс жасадық, упрощенка деп аталады. Оның шеңберінде біздер тек қана 69 миллион табыс көрсете алатын болдық. Егер одан асып кетсек, жаңағы құн салығы төленеді, значит, НДС төлеуіміз керек болды. Қазір мынау бөлшек салықтың кәсіпкерлерге тиімділігі біздер деген 2 миллиард 70 миллионға дейін кірісті табыс көзін көрсете аламыз.